В общем, бәріне сәлем, достар. Және де мен қазір пранк ұстайтын боламын. Осы, короче, лорд шақырып жатыр, вот как раз. И солармен ойнаймын. Каждый менің сөйлемім алфавиттің әрпімен басталу керек. Например, бірінші сөйлем А, потом Э, потом Б, потом В. A few moments later. В общем, түсінген шығарсыңдар. Енді көрейік, олар деген бастар жете ма менің пранк жасап жатқанымды, жоқ па, көреміз. И және мен сөйлемді құрай аламын ба? О, привет. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам баракатулла. Әтештерім, қалайсыңдар? Бля. Хотя бы долбоебтарым десең, нормально, бір әтеш деген бір түрлі. Біртүрлі ма? Е, бүгін үй жинамады, ертең жинаймын, шешем. Маған айта бересің ғой, ертең, ертең деп. Вообще, сенің жинайтын күнің бола ма, не? Менде ма? Гоути. Менің бастай ком берші. Менің комнатам пиздец жиналып тұр. Ғашық Менің болсаң, комнатам говори. пиздец жиналып тұр. Менің комнатам пиздец жиналып тұр, потому что я сам люблю себя только. Даун, мен саған жақсы көремін деп жатсам, комнатаны айтқан, иә. А, рахмет. Я тебя тоже. Ох, бля, капгеймердің баяғы сеті. Қайсы? Міне, міне, бірінші пост тұр ғой, аккурат. Қайдасың сен? Шақ ұқсайды екен. Еба. Кеше де. Есегіне. Кел, аузыңа аласың ба? Ё-моё, қойсай. Кел, ей. Оны алып отыр. О, делай, родной, делай. Все, рахмет. Бля, Жасик, өзі жиналып тұрып ма. Я кім? Жасик па? Вот осы кезде как раз Ж деген әріпке тоқталып едім, не айтамын деп тұр едім, как раз Жасик туралы әңгіме қозғалды, и вот жолым болып кетті. Гүлназ, иә, мен қарашы, ана кезде кешірім сұрадым ғой. Менің қателігім бұл жерде, иә деп қойдым. Кешір, нормально, друзья қабылдады. Қарасам, друзья жоқ келесі күні. Пиздец, зазвездился, что ли? Прикиньте, как раз З деген әріпке келіп едім, зазвездился деп, сосын қосыла қойғансың, зазвездился да. Рекка тым видеосы спичсін айтайын бар ғой. Баяғыда түсетін еді ана. Жүзікілі бір бетін алса, лайк басыңдар. И менде де че то актив түсіп кетті негізі, Тиктокта жаңа видео салып едім. Қандай видео салдың? Йод туралы. Бля. Қайта прикол ма, типа? Ту, ана. Сен прикол айтпашы, пожалуйста. Қазір пикке түсейік. Ту, не бросай меня, я тебя люблю. И кетші деп боқтап. Қуасың. Осы жерде түсінбей қалған шығарсыңдар, не айтып тұр деп. Қазір видео көрсетемін, Тиктоктан бір видеода көрдік та, соны приколға тыға береміз. Ясно. С какого города ты? Ақтөбе, Ақтөбе. Ах, тебе. Понятно. Это так далеко от меня. Сіздерде ше? Что? Сіз қаяқтансың? Қай город? Я не понимаю. Қай город? Я с какого города? Короче айтқанда, давай. Пока. Нет, пожалуйста, не бросай меня. Я влюблена в тебя. Хочу детей от тебя много-много. Е, боқтамай. Бля. Бля, кеше Бека, Бека, сен 47 секунд па бір аудиозапись жібердің ғой, 27 ма, хуй знает. Лох. Содан Бля. өлдім бар ғой күлкіден. Кирилл, короче, нахуй. Деген нахуй. Ана өзің күліп жатсың, ана. Сука, бля, жақсы. Саған айттым. Анау, е, Иди хуй, сен нахуй. түсінді да, не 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 өзгерткен, түсінді да, не өзгерткен түрін айтшы, ёб твою мать, не жұмсап. Мә, родной. Сука. Мә, М40. Леди көтеріп жатыр. М-ка топ беріңдерші. Негізі М-ка мен ойнамайтын адаммын, но М деген әріпке келіп тұрғансың, вот так. Сори, мына жерге М40 тастап кеттім, короче. Попа патрон бермеймін, нахуй, пошел нахуй. Ебана, сакуралар сік болды, шешең. Ама, атшы, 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 долбоеб. Баса Мал ұрып кетті неге? ебаный гандон. Ой, блин. Е, баса ұрып кетті. Атыс бар енді. Бля, леди адам өлді. Ебать, Не істедім ема? Ыңқылдатып жібердім ғой. Когда леди ын деген әріпке сөз таба алмады. Сен красавчиксің, блядь. Сен пиздец. Ойбай. Лединка пиздец. Ой, қасқа, мен мақтайтын күнім бола ма? Мен мал ғой. Білемін, ана. Мына жақта Томпсон Пи деп жатыр. қой еще, ема. Дарымен, по-братски ренжіме, просто П деген әріпке келіп тұрды да. Е, қумай, дата олай емес. Рас қой. Долбоеб десең жарайды енді, бірақ педик деген обидно етеді маған. Сағынып жүреді Долбоеб ғой деген. солдарын сені. Е, нигім қалай новый, еба, новый никпен вичестермен пиздец бар ғой. То неужели Шеше өзгерттің сигімен, нигіңді? Не, дигімен нормально. пиздец. Бә, Чидор үлкен шрифтпен не очень болып тұр. Андай шрифт жасау А, керек. Қытай, Қытай шрифтпен ебанутый болады, долбоеб. А, жоқ, то шрифт емес, андай специальный уменьшенный шрифт, долбоеб, андай айтады. Там же нормально, пойдет сам бот нахуй. Там же сен ауыстырма нигіңді. Сен охуелсың ба, не біз ауыстыру, сен не ауыстырмайсың. Ортан жа, Қойшы. Кирилл нені ауыстырып тұр нахуй. Кирилл не істеп қойған білесіз ба? Сенің есіне смайл Қоя қойып берсін, қойған, заебал. нахуй. Хэштег болса Ой, қолданыңыз. Жоқ, нахуй, 16 керек. Керек. 16-да Менің қателігім бұл жерде керек деп айтып қойдым. Ол 16-да емес. Азыр жүрсің, нахуй. Менде 16-да емес, нахуй. Уланып кететінін білесіңдер ма, грипп жесеңдер? А? Өмірде. Ойбай. Өмірде дейді. Түсінбеймін. Жоқ, ұялы. Ақтөбенің сөйлегенін басқаша, мына түсінбеймін мен. Батыспыз ғой, Я, заебал. Ақтөбе- Сөйлеңдерші. Үндістаннанбыз ғой Ақтөбе мынаны біз. өз естімейді, шешесін. Бля, пикке түсіп тірі қалып тұрған бірінші рет көрдім мен емес. Еба, плюсую, минусую, умножаю ғой, родной. Фух, Охуеть, құрсын, қалай менімен жеп ойнасыңдар қалдың? всегда ғой. А так, плюс. Ой, бля, қойшы. Всегда өліп қаламын, нахуй, осымен ойнасаң. Сен всегда өліп қаласың. Гуччи плип плап. Адам, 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 сол жағында адам, долбоеб, тастаңда адам, долбоеб! А, Хабарласшы. кешір, родной. Болып келесі. Упорында онаң прям кайф еттім. Ендігі кезектегі әріп ол мына әріп және де леди не айтты деп ойлайсыңдар ал? Блядь, сен жіберсе таң алмаймын бар ғой. Рахмет. Е, бір 50 ма, ә, жоқ, бір 70 қысын алып шешесіз. Цирк болып жатыр ма, не болып жатыр, қайда? Бля. Кет крашқа барайық анаған. Мгм. 90 қыпсын алды. А, тело. Стенка андала қоясың, кайф. То басты берейінші. Бля, леди охуеть Чё салат. там, Е, подсос сізде жасаған беру. қалай екен? Бля, Подсостың, подсостың. Айдолдың екі стенка қойып келдім ғой мен осыған бұл. Бич, қара қасқа. Тастам екі сен. Леди ұятың қайда? Так. Шапка О. дерзко, да, лорд? Е, аптечка бермеші, аптечка. Ебанут. Аптечка Е, қалай қазақша болады? Щетка. Дайте мне аптечку, пожалуйста. Я буду чисто на русском говорить, потому что я учился 16 лет. Біреу. Келесі әріп мынау. Леди тағы, ну, түсініп тұрған шығарсыңдар не істегенімді. Біреу, неге екеу? Емес. Е, шықпаңдар, жарылып өліп, кишкаларың ұшып, бірақ бірақ бұқ деп өлесіңдер. Бірақ бірақ бұқ деп, бірақ бірақ бұқ. Е, шықпаңдар, жарылып өліп, кишкаларың ұшып, бірақ бірақ бұқ деп, кишкаларың ұшып. Бірақ бірақ бұқ деп. Мен шляпам қалай? Базардан алдым. Е, барахолкадан алдым, Алматыдан. Қалай? Шляпам қалай? Жоқ. Мә. Бірақ бірақ бұқ деп. Кишкаларың ұшып. Мен шляпам қалай? Е, барахолкадан алдым, Алматыдан. В общем, достар, бізде ары қаратай дауыс жазылмай қалды, өкінішке орай, білмеймін неге. Сондықтан просто видеоны көріп шықсаңдар болады, тез моменттерді и хайлайттарымды де. Короче, по идее, мен бүкіл әріптерді дұрыс айтып тастадым до конца, яға шейін, даже бәрін, сөйлемдерді четко айттым. Просто жазылмай қалды дауыс. И олар менің пранк жасап жатқанымды білген жоқ, так что мен челленджді стопроцентно, ну ладно, 99% жақсы орындадым деп айта аламын. Так что ұнаса, лайк басыңдар, тіркеліңдер және де мен инстаграмыма, тиктогыма, ВК-ма, ВК біздің Хогвартс беседамызға, бәріне жазылыңдар және де пока, чао.